студенттер, бүгінгі біздің тақырыбымыз мәдениет тілі. Жоспар бойынша, үш жоспар бар, тіл және ойлау, Сейпер-Уорф гипотезасы, екінші тіл мәдениеті тарату тәсілі ретінде, және үшінші өркениеттер қақтығысы, және Хантингтон жайлы кішкене айтып кетеміз. Так, Сейпер-Уорф гипотезасы дегеніміз не? Гипотеза деген не? Гипотеза деген ол болжау, яғни тілді қалай болжауға болады. Тілді болжау ретінде Сейпер-Уорф белгілі бір кітапты жазып шығарады, оның ішінде тек қана Сейпер мен Уорф қана болмайды, оның ішінде бірнеше ғалымдар болады. Сол ғалымдардың ішінде Элеонора Риш деген ғалым, Рош деген ғалым бар, ол түстер туралы айтады. Яғни тіл және ойлау. Тіл ойлауға қалай қаншалықты қызмет, қаншалықты әсер етеді. Мысалға, тіл дегеніміз қазір біз сізбен сөйлеп тұрған кезде ойлау шексіз кете береді. Тіл мысалға Элеонора Рош бүйтіп айтады. Дания деген халықты білеміз ғой. Данияда түстер туралы айтатын болса, сары, жасыл, қызыл, көк туралы айтатын болса, Элеонора Рош айтады. Данияда мили деген сөз бар, және мола деген сөз бар. Мили деген сөз ол темно-холодно дейді, өте суық түстерді айтады. Мола деген сөз өте темный, бірақ та светло-темный, яғни ашық түстерді айтады. Яғни, мысалға былай қараса, егер Даниялыққа көрсетсең, мысалға, мынау қандай түс деп көрсететін болса, артымызда қандай түс, мысалға, көк түс деп айтатын болса, ол көк түс деп айтпайды. Олар молы деп айтады тек қана. Бірақ та ол көк түсті білмейді деген сөз емес, көк түсті біледі, бірақ та оның молы екендігін, яғни сөзді қоры тек қана молуға ғана жететіндігін көрсетеді. Да, сол сияқты Джордж Андерсон деген ғалым бар. Ол Сейпер-Уорфтың кітабында ол туралы да жазады. Яғни бұл айтады, бірақ мысалға белгілі бір нәрсені, мысалға қалам деп айталатын нәрсені, ол қалам екендігін барлық мемлекеттер біледі, барлық халық біледі, бірақ та қалай атайтындығын білмейді. Мысалға тілдік жүйеде ондай сөз жоқ, бірақ қалам екендігін біледі. Яғни ойлау жүйесі шексіз. Үшіншіде, Карл Поппер деген ең алғашы когнитивтік ойлау жүйесін қалыптастырған адам. Мысалға Ньютон, Кант, Эйнштейн сияқты кісілер. Неге именно Эйнштейн, неге именно Ньютон, неге именно Кант ойлап тапты бұл философияны? Яғни неге тек қана батыстан? Өйткені бұл жерде интуиция деген сөз бар. Яғни тіл интуициямен тікелей байланысты. Мысалға интуициялық тіл жүйесі Кант тек қана философияны солай ойлаудың жүйесі, өйткені оның неміс тілін немесе француз тілін білгендігінен болады. Немесе белгілі бір тілді білу арқылы, немесе араб тілін білу арқылы дінге жақындай түсесің. Яғни белгілі бір тіл интуиция алып келеді. Келесі бір открытие дейміз, бір нәрсе ойлап табуға алып келеді. Яғни тіл және ойлаудың қарым-қатынасы интуиция арқылы да жүзеге асады дейді. Сонымен қатар Триандист деген ғалым бүйтіп айтады. Эскимостарды білеміз ғой, солтүстікте өмір сүрген эскимостар. Олардың қардың 20 түрі бар дейді. Кәдімгі қар бар ғой, соның 20 түрі бар дейді. Мысалға былай айтатын болса, жапалақтаған қар, ұлпа қар деп айтамыз, қансонар деп айтамыз. Қазақтарда да бірнеше түрі бар қардың, бірақ эскимостарда одан да көп. Мысалға араб мемлекеттерінде түйе туралы айтады. 6000-ға жуық сөздік қоры бар түйе туралы айтылған тек қана. Дәл сол сияқты мысалға дін жағынан келетін болса, дінде дхарма деп айтады буддистер. Мысалы, нирванаға жеттім деп айтады. Бұл жердегі нирванаға жеттім деген сөзді аударылып отырмайды. Кейбір сөздер бар, аударылмайды. Яғни сенің ойлау жүйе ол кішкене болса да діннің несін алып келеді. Бұл тіл бір жағынан миссионерлік жолды ұстаушы болып табылады. Мысалға, сен ол тілді аудара алмайсың. Мысалы, намаз деген сөз. Немесе христиандардағы X деп айтады ғой, Христос. Яғни Христос былай қарасам латын тілінен келген жоқ, ол грек тілінен келді. X деген әріп. Бұлардың бәрі дін арқылы келгендіктен діннің, яғни тілге тікелей миссионерлік қарым-қатынасымен жұмыс жасайтындығын көрсетеді. Дін және тіл. Олар айрылмайды. Сол тіл өзгермейді. Мысалға буддизмде үш лакаятадан тұрады бұл әлем деп айтатын болсаң, бұл лакаята деген нәрсенің өзі мысалға, ол аударылмайды.
яғни түсіндіріледі, бірақ аударылмайды. Екінші тақырып тіл мәдениетті тарату тәсілі ретінде. Яғни бірінші жоспар бойынша Сепер-Уорф гипотезасы деген осы. Сепер-Уорф гипотезасы деген белгілі бір тілдің шектеулі екендігін, бірақ ойлау жүйесінің шексіз екендігін көрсетеді. Мысалға, пурпурный түс деп айтамыз. Мысалға, пурпурный деген орыс тілінен келген сөз түс. Бірақ та оның қазақша аталуы менің арқамда тұрған, мысалға, мына жалюзи. Бұл пурпурный. Пурпурный дегеніміз аударылмайды. Бізде тілдік біздің қорымызда жоқ. Дәл сол сияқты ағылшындықтарда 20 мыңнан астам тіл түстің түрі бар. Ол гипотеза деген жай ғана жорамалдайды. Мысалға, бұның түсін білмейді, бұның қалай аталатындығын білмейді, бірақ жорамалдайды. Осы екінші жоспар бойынша тіл мәдениетті тарату тәсілі ретінде. Тіл мәдениетті тарату тәсілі ретінде әлемде сан мыңдаған тіл болды. Мысалға, кайф деген сөзді білеміз бәріміз. Ол араб тілінен келген кезде кейф деген мағынаны білдіреді. Яғни кейф, кейф алдым. Яғни бұл араб тілінен келген сөз. Дәл сол сияқты парсы тілінен келген сөздер бар. Пиджама дейді. Пиджама дегеніміз ол пижама. Немесе джомадан, ол чемодан деген сөз. Яғни бұл, мысалға, араб тіліндегі сахара деген сөз, ол шөл деп аударылады. Сонымен қатар кенгуру австралиялық түсінбедім деген сөз. Яғни бұл жерде не бар астында? Яғни тіл мәдениетті таратады. Бүкіл әлемде пижама мен чемоданды, немесе киевті қолданылады, немесе сахара сөз, немесе кенгуру сөзі. Яғни ол тіл мәдениетті тасымалдай алады деген мағынаны білдіреді. Сонымен қатар біздер айғұлақты білеміз, да? Собачка деп атаймыз, бірдеңе жазған кезде собачка.mail.ru деп айтамыз. Мысалға собачка сөзі. Собачка орыс тіліне аударылған кезде собачка. Яғни кішкентай ит, күшік. Ал ифрит тілінен аударған кезде ол штрудель деп аударылады. Штрудель деп айтады ифриттер. Немесе қазақша аударған кезде ол айқұлақ болады. Айқұлақ. Лунные ушки. Яғни бұл жерде белгілі бір символ бар, бірақ та айтылуы әртүрлі. Яғни бұл да тілдің мәдениеттің таратуын көрсетеді. Сонымен қатар, үшінші жоспар бойынша, өркениеттер қақтығысы Хантингтон. Хантингтонды білеміз. Ол кісі көптеген өркениеттерді туралы айтып кеткен, соның бірі ол батыс өркениеті, үнді өркениеті, конфуцияшылдық, ислам өркениеті, Латын Америка, славянды өркениет, Жапон өркениеті және де африкалық өркениеттер туралы айтып кетеді. Өркениеттер жайдан жай бөлінбейді. Олардың тілдік, мәдениеттік бір белгілі бір символдар арқылы бөлінеді. Яғни соның бірі ол тіл. Бұл жерде тіл негізі тілдің авторы жоқ. Бүкіл әлемде тілдің авторы болған емес. Бірақ та именно бұл жердегі тоқталып кететін нәрсе тілдің, мына жердегі әрбір мемлекет тілдің, бірақ та әсері бар. Ол әсері отаршылдық кездерден бастап жүзеге аса бастады. Мысалға айта кететін болсақ, Қазақстанда орыс тілінің келуі, немесе Латын Америкасына испан, итальян, португал тілдерінің келуі, дәл сол сияқты Үндістанға ағылшын тілінің келуі. Яғни тіл материалдық зат сияқты тілде де. Тілді экспорттауға болады. Тілді қалай экспорттауға болады? Мысалы, Ост үнді компаниясын салған кезде ағылшындықтар Ост үнді компаниясы қайда салады? Бенгалияда салады. Үндістанның қасына салады. Яғни Ост үнді деген өзі сондай атқа ие, яғни Үндістанға жақын деген мағынаны білдіреді. Ол жерге салады. Ол жерде компания ашыла бастады. Материалдық жағдай жүзеге асып жатады. Дәл сол сияқты Англия 4 нәрсені экспорттайды. Бұл рухани жағдайды. Ол бірінші ағылшын тілі келеді. Екінші саяси басқару жүйесі, ағылшындық саяси басқару жүйесі. Ол қандай мүмкін? Ол граф болуы мүмкін, ол мэр болуы мүмкін, яғни штат болуы мүмкін. Әлгінде Үндістанда штаттар бар. Солай емес пе? Дәл сол сияқты командалық спортта, мысалы, регби бар. Тағы командалық спорттар бар, Үндістанның қатты ойнайтын. Сонымен қатар протестанттық дін. 4 нәрсені экспорттайды ағылшындықтар. 4 нәрседен не көреді? Яғни пайда көреді өзіне. Яғни ағылшын тілінің көбеюі Хантингтон бойынша өркениеттер тоқсады. Бұл жерде үндістер, яғни үнділер тіптен ағылшын тіліне ұқсамайтын тіл,
ол жерде қабылда болады ағылшын тілін, және ол жерде белгілі бір өркениет талып келеді. Бүкіл әлем ағылшын тілінде сөйлей бастайды. Неге ағылшын тілінде сөйлей бастайды? Яғни бұл жерде тек қана материалдық нәрсе емес, бұл жерде моральдық құндылықтар да жатыр. Тілдің жоғалуы бар, біріншісі, екіншісі тілдің қайта жаңғыруы бар. Дәл сол жерде, осы жерде қайта жаңғыруына ол ағылшын тілі жатады, қай ол өлуіне Үндістанда өмір сүрген бірнеше тайпалық тілдер жатады. Африкада білеміз, Африка үлкен, Африканың ішінде бірнеше мемлекеттер бар. Сол мемлекеттердің ішінде мемлекет ішіндегі ұлттардың арасында да, семьялар арасында да тілдердің өзгешелігі бар. Мысалға, бір африкалық мемлекетте де, бір Камерунда да, олардың официальный тілдері ағылшын тілі. Ресми тілдері француз тілі. Ресми тілі француз тілі, бірақ ішіндегі әртүрлі семьялардың тілдері бөлек. Мысалы, бір семья екінші семьяның тілін білмейді. Немесе, дәл сол сияқты оңтүстік Африка мемлекеті. Ол жерде ресми 10 тіл бар. Дәл сол сияқты бұл тілдердің көптігі әрбір ұлттың қаншалықты екендігін де көрсете алады. Сонымен қатар 4-ші жоспар бұл жерде плюс бір жоспар деп атайды. Шала қазақша тіл. Ол шала қазақша тілі ойлау жүйесіне әсер етеді ме, немесе әсер етпей ме деген проблема бар. Мысалға қазақша ойлайтын адам түсінде де қазақша көреді. Дәл сол сияқты орыс тілінде сөйлейтін адам орыс тілінде түсін көреді. Ал шала қазақша ойлайтын адам шала қазақша көреді. Яғни түсініксіз болуы мүмкін. Шала қазақша дегенді оларды Қытайдағы қазақтар мәңгүрттер деп атайды. Шала қазақша сөйлегендерді. Дәл сол сияқты шала қазақша тек қана Қазақстанда ғана бар. Екі тілді бір кезде сөйлеу. Екі тілді бір уақытта сөйлеген кезде белгілі бір жеткізе алмай тұрған ойлау жүйеңді жеткізгенде боласың. Немесе мысалға әрбір сөздер бар, әрбір сөйлемнің ішінде кездесе беретін әрбір сөздер бар. Яғни бұл шала қазақша. Яғни сол тілдің сөздік қоры қазақ тілінде жоқ деген нәрсе болуы мүмкін бір жағынан. Екіншіден бар бола тұра қолданбау деген нәрсе болуы мүмкін. Яғни көбінесе ол бар бола тұра қолданбау. Яғни шала қазақша тілі, шала қазақша екі тілдің микс деп айтамыз, екі тілдің бір-біріне қарама-қатынасы, бір-бірімен араласуы. Ондай тілдер өте аз бүкіл әлемде, соның бірі қазақша. Ол тілдің жоғалуына алып келуі мүмкін, немесе қайтадан жаңа тілдің туылуына алып келуі мүмкін. Бұл Сепер-Уорфтың гипотезасы бойынша. Енді осылайша мәдениет тілі дегеніміз не? Мәдениет тілі дегеніміз тек қана белгілер емес, ол символдар емес, ол сонымен қатар, ол адамдардың бір-бірімен қарым-қатынасы, немесе өркениеттердің өсуі деп атаймыз. Өркениеттер жаңадан келген кезде, яғни белгілі бір тілдің келуі де жатады астында. Әрбір тілді алып қарайтын болса, ағылшын тілі әлемдегі ең оңай тілдердің қатарына жатады. Екінің бірі ағылшын тілінде сөйлей алады. Неге? Өйткені ағылшын тілінде, егер де адам сөйлеген кезде кішкентай балаға түсінікті болатын болса, немесе ғылыми жұмысты кішкентай бала оқып берген кезде кішкентай бала тез қабылдайтын болса, тіл түсінікті, яғни тілді қабылдайды. Дәл сол тіл ғылыми тілі, ағылшынның ғылыми тілі кішкентай балаға түсінікті болу керек деген сөз. Яғни ол үтірсіз, ұзақ болмау керек. Неміс тілі белгілі бір тілдің артына жалғаулар жалғану арқылы ұзара беретін тілдердің қатарына жатады. Неміс тілі философияның тілі болып табылады. Немесе француз тілі моданың тілі болып табылады. Немесе ресейдің орыс тілі әдебиет тілі. Яғни белгілі бір тілдердің ішінде интуиция жатады. Карл Поппердің айтып кеткені бойынша, белгілі бір тілдің ішіндегі интуиция сол мемлекеттің дамуына алып келетін жаңа бір көзқарастар алып келеді. Мысалға, жаңадан жазған әңгімелер, шығармалар, мысалға, сен орыс тілінде ойлап отырып шығарма жазатын болсаң, әдеби тіліне алып келетіндігі белгілі. Мысалға, неміс тілінде ойланып отырып белгілі бір шығарма жазатын болсаң, ол философиялық болуы мүмкін. Яғни бұл гипотеза ғана, жай ғана гипотеза. Бұны Сепер-Уорф гипотезасы деп атайды. Мәдениет тілі дегеніміз осы. Сау болыңыздар, балалар.